Ау. Прикинь, сен көрінбей тұрсың, сен МПР-ың ғана көрініп тұр. Уху! Аю болып шықтың ғой, брат. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен досым Жан, қасымда Адайыс қызы. Ассалаумағалейкум, достар. Достар, бүгін біз Адайыс қызы екеуміз мынау тұрған жүгіретін кнопкасыз есте не ойнаймыз. Короче, жүгіретін кнопка, сен бізге керек емессің. Видео өте қызықты болады. Видеоға лайк басамыз, арнаға тіркелеміз. Достар, бүгін ең баяулардың қақтығысы. Ұлу қарсы тасбақа. Мен ұлу, Адайыс тасбақасың ғой, Адайыс. Тасбақа, қайдасың? Достар, мына тасбақа десе, нағыз тасбақа екен. Тоқта, Адайыс, атпа, Адайыс, атпа. Келе жатқан қарасаңдаршы. Артындағы сенің сумкаң бар ғой. Нағыз тасбақаның несі ғой, андай тасы ғой. Тасбақа мырза, не қыламыз? Бастаймыз ба? Көмектесіп жіберші. Давай. Мә саған. Ой, атпасай, тупой. Хоп, хоп, хоп. Бәй. Білмім өшетін болды ау жетем дегенше. Достар, жүгір. Снайпіңді жинап жүрші. Басталды, кетті ал. Мә саған, тасбақа мырза. Өзімді Адайыс сезініп жатырмын ше, жүгіретін кнопкам жоқ болса. Адайыс дәл өйстіп жүреді ғой, боттар сияқты ше, бүйтіп рейтингте боттар болады ғой, сондай сияқты, Адайыс сияқты. Адайыс, не істедің? Оп! Атпа, ей, атпасайшы. Достар, мына қораптың артына тығылып үлгере алмай қалды, көрдіңіздер ма? Адайыс, мен саған бір құпияны ашайын ба? Ашсай. Мына үндік питомец таба алдым ғой, білесің ба? Отырса тез жүретін ше. Адайыс, бүгіннен бастап мен ұлу емеспін. Бүгіннен бастап мен Флешпін! Ей! Мә, ей, Адайыс, олай тұр. Көтіп оқ, мынау граник лақтырып үлгерген ғой, достар. Адайыс, Отам. бүгін сенің жолың болды. Мен саған жарықтың жылдамдығындай хедшоттарды көрсете алмаймын. Хе-хе-хе-хе. Үйлердің. Мә саған! Адайыс. Ой, ой, ой. Адайыс, түк икемің жоқ екен бар ғой. Ана жаққа дейін барам дегенше. Дәри, дәри, дәй. Адайыс, давай жарысып көрейік. Мен отырып, сен жүріп. А, мына сызықтан басаймыз. Мына сызықтан басаймыз. Ой, атпа. Ей! Атқан жоқпын ғой! А, бопс. Кеттік. Атпасай, брат, атпасай. Кеттік, суда тынес. Қойшы, я, адам өзі жай жүріп жүргенде қайдағы су, саған керек емес ондай нәрсе. Бүгін дука пуканың ішіндегі суда снс ештеңе керек емес, жай ғана тынышынан снс атысып кетейік. Үйімізге қайтайық деді, жеті раундтан кейін. Үйімізге қайтайық, бала шаға күтіп отыр. Мен суда атсам бәрібір маған. Е, алдап қояды мені. Достар, ана секіріп кетті, енді қалай мінеді екен, сол қызық болып жатыр. Давай, Адайс, мен сені күтемін. Адайсқа бәрі зона қысады ғой, білесің ба? Бәрібір сенде мүмкіндік жоқ. Адайс, граник лақтыршы да. Жоқ. Қайда? Мынау маған тиіп кетпей ма, иә, достар? Қарап тұрайық, ей. Ей! Мында көтіп оқ! Мен граникті қарап тұрған кезде мына мініп алды. Достар! Құтқарыңдар! Жоқ, Адайс! Адайс аға, керемет! Адайс аға топ! Адайс аға, рахмет! Адайс аға топ! Адайс аға, рахмет! Жамила ханым! Мә саған! Жамила ханым! Топ болды, мә, лайк. Адайс ханым, топ болдың ғой. Адайс, дұрыстап атсын. Дұрыстап атсам, мен жүгіріп жүріп секіріп шығып өлтіріп жүрген адам ғой негізі. Сен өзің стиліңе сай ойынды әдейі не істеп алғансың ғой, жай тығылып жүріп атысу ғой. Сондай снс-ке шақырып тұрсың ғой десе мен. Сенің әлсіз тұсыңды біліп па? Алок қосып тез жүре аламын ба екен? Ой, алок қосып жатқан түрім ғой. Адайс қызы, кішігірім жарыс ұйымдастырып жіберейік. Қаруыңызды тығып қойыңызшы, ана қаруыңызды. Кішкене апа, о, Адайс ханым топ, Адайс ханым жүрек. Адайс ханым, рахмет. Адайс ханым, кеттік ана жаққа қарай жарысамыз. Мен отырып тез жүрем бе екен, сен жүріп тез жүрем бе екенсің, көрейік, кеттік. Бір, Мына жаққа қарай. үш. Бір, екі, үш. Ей, не қылып біздің ауызбіршілігіміз екі жаққа тарқап кетті ғой, Адайс. Кішкене келісіп мына жаққа қарай кеттік. Бір, екі, үш. Хоп. Мен тез жүреді екенмін ғой, иә? А, жоқ. Қалай, достар? Мен жеңдім ғой, иә? Көтіп біліп тұр едім бар ғой. Е! Достар, АВМ-мен құралайды көзге атқан мергенмін. Қазір Адайсты көзге атам. Хе-хе. Қайдасың? Адайс қызы. Қайдасың, қайда? Жердегінде айда, қандай мекен жайда, Адайыс қызы? Үзіліс бар жерде киткат бар. Дроп бар жердемін ғой мен, короче. Дауысың шықпай қалды, үндемей қалдың ғой. Бір осырып жіберші, біліп алайын қай жақта тұрғанын. А! Ей, сонда да қысылып қалдым! Құтқар! Ей, аш! Адайыс! Көті боқ! Рахмет. Ашқаныңа рахмет. Бүйтіп жақсылық жасамай ақ қойшы. Мен мүмкіндік бердім ғой, брат. Мына жақсы екен, шақырып тұрасың осындай граник бар комнаталарға. Ұлу мен тасбақаның аэроб үшін шайқасы. Так, құпия тәсілі арқылы қарсыласымыздың қайда тұрғанын анықтап аламыз, достар. Так, қарсыласым қайда екен? Е, дәл алдымда тұр екен ғой. Хоп! Ей, қалай жағдай, не істеп тұрсың, тамыр? Ұйықтамасайшы. Шалқасынан бол жеткізді ғой. Адайыс қызы, Не қылды? Дуканың ойындарынсыз біздің видеомыз видео болады ма? Келсеңші, Дуканың ойындарын ойнап жіберейік. Адайыс қызы, келсей. Ей, ей, ей! Ей, Дуканың ойындарын ойнауға келе жатырмын ғой мен. Ал Дуканың ойындарын ашық деп жариялаймыз. Достар, біздің бірінші қатысушымыз Адайыс қызы, зажимнің үш дүркін чемпионы. Зажимать етуден алдына дес бермейтін. Міне, зажимать ететін қаруын көрсетіп жатыр сіздерге, достар. Арқасында Мынау грани. ближнийдегі вариант, брат, мынау ближнийдегі вариант, келесі тағы да жалғастыр, жалғастыр. Мынау ближнийдегі вариант, мынау дальнийдегі вариант қой. Айбай! Дальнийда акымен зажимать етеді екен, достар. Вообще дальний болса, мынау дайын тұрады ғой. Ай, болды. Адай саға біздің негізі хедшот деп айырып береді ғой, достар. Адай саға топ, адай саға жүрек, адай саға рахмет. Дрон жіберейін, брат, үстерін түсірме. Адайс қызы, ал Дуканың ойындарын ашық деп жариялаймыз. Қабыл ал, қабыл ал. Осы қонаққа келгенде сыйлық алып келдім өзіммен бірге. Рахмет, дроныңызға рахмет, ағатай. Енді біздің видеоларымыздың сапасы жоғары болатын болды. Таныстырып жіберсе, брат, таныстырып жіберсе. Ей, болды ғой, таныстырдық қой, жететін шығар. Аха. Таныстырамын дегенше соңына келіп қалды ғой. Ером керемет. Так, ережені білесіз, иә? Отыр, тұр, жүгір! Жеңілдің. Жүгіруге бұл өзі шақырып алып, бәле ғой. Көрдің ба, ей, көрдің ба, басым қатты тиіп. Мына көті боқ бар ғой, стенкадан енді бүйтіп Адайс қақты екен деп бүйтіп басымды шығарып атсам, бас жеткізіп алдыма граник түсті ғой, иә. Не болып жатыр екен деп, ә? Соған не істеп жатыр екен Адайс деп қарап қалсам, қап қара бірдеңе келе жатыр ғой маған қарай. Е, молодец, сен өзің жете алмасаң да, гранигің оқтары жетіп жатыр, е. Кәреге кет, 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 кет. Ей, Кәрі, аттар. Кет, кәрі, кет, кет. Жүгірмей топырау челленджі орындалды.